Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Мен Бекбосынова Асия Хасанқызы, қазақ тілі мен әдебиеті кафедрасының доценті, филология ғылымдарының кандидаты. Бүгін бізде дәріс сабағы, дәрісіміздің тақырыбы қазақ әдеби сынының қалыптасуы, сыни ой-пікірлердің тууы мен дамуы. Қарастыратын мәселелер: бірінші, сын туралы анықтама, яғни сын дегеніміз не? Осы сұраққа жауап береміз. Екінші, сын мен сыншы туралы түсінік. Үшінші, сынның тууы және үлгілері. Жалпы, әдеби сын дегеніміз бұл күнделікті әдеби өмірді зерттейтін, оның жетістіктері мен кемшіліктерін саралап, бағалап отыратын және әдеби үдерісте болып жатқан құбылыстарды оқырманның дұрыс түсінуіне көмектесетін әдеби, ғылыми, публицистикалық, әлеуметтік шығармашылық түр. Яғни әдеби сын бұл қоғамдық ғылыми сананың бір саласы, көркем әдебиет жайлы дәуір үні. Әдеби сынның ғасырлар бойғы дамудың барысында қалыптасқан өзіндік құрылымы мен жүйесі, заңдылықтары бар. Сондықтан әдеби сынды зерттегенде оның осындай сан қырлы ерекшеліктерін ескеріп отыруымыз қажет. Әдеби сынның субъектісі сыншы, нысаны көркем шығарма. Сынның, яғни, үш түрі бар. Бұл жазушы сыны, сыншы сыны және оқырман сыны. Сыншы ғалым Тұрсынбек Кәкішев қазақ әдебиеті сынын үш кезеңге бөліп қарастырады. Бірінші кезең бұл қазақ әдеби сынының туу дәуірі. Бұл дәуір, яғни, қазан төңкерісіне дейінгі мерзімді қамтиды. Екінші, қазақ әдебиет сынының жанр ретінде қалыптасу және әдебиет тану ғылымының туу дәуірі. Бұл кезең 1917 жылдан 37 жылдар арасын қамтиды. Үшінші кезең, қазақ әдебиет сынының өсіп өркендеу және әдебиет тану ғылымының қалыптасу дәуірі. Бұл кезең 38 жылдан 85 жылдар аралығын қамтиды. Енді әдеби сынның тарихына тоқталсақ, әдеби сынның алғашқы ұшқындары, яғни қайнар бастаулары, халқымыздың көшпелі өмір сүріп, сөздің қадірін аса жоғары бағалаған, халықтың ұлттық дүние танымы мен талғамы негізінде жатыр. Қоғамда болып жатқан елеулі оқиғалар, әртүрлі қоғамдық әлеуметтік жағдайлар, осының барлығы саяси ой-пікірлердің, ғылымның, баспасөздің дамуы сияқты түрлі факторлар әдеби сынның жетіле түсуіне өз ықпалын тигізген. Ендеше, әдеби сынның дамуы жалпы қоғамдық сананың өсуімен, халқымыздың рухани жағынан кемелденуімен бірге жүріп отырады. 1972 жылы әдеби көркем сын туралы қаулы қабылданды. Эстетикалық ойды тереңдетудің бір жолы сыншы кадрлар даярлау мәселесіне айрықша назар аударылып, ол міндеттің негізгі салмағы жоғарғы оқу орындарына жүктелді. Сол уақыттан бері әдеби сынның тарихына қатысты көп деген еңбектер жарияланды. Атап өтсек, орыс әдеби сыны тарихының екі томдығы, сондай-ақ ғылыми зерттеулер, оқулықтар және әдеби сынның тарихына қатысты көптеген еңбектер жарияланды. Профессор Тұрсынбек Кәкішевтің қазақ әдебиеті сынының тарихына арналған оқу құралы, бұл жоғарғы оқу орындарына арналған оқу құралы, бұл оқу құралы баспадан екі рет басылып шықты 1994 және 2003 жылдар аралығында. Бұл еңбек қазақ әдеби сыны тарихына қатысты алғашқы еңбектердің бірі еді. Оқу құралында қазақ әдеби сынының тарихы, әсіресе 20-шы ғасырдың алғашқы ширегі саяси идеялық тұрғыдан жан-жақты зерттелінген. Келесі оқулық бұл профессор Дандай Ысқақұлының, яғни әдеби сын тарихы оқулығы. Бұл оқулықта қазақ әдеби сынының даму жолдары ерте кездерден басталып,
күні бүгінге дейін ғылыми тұрғыдан тұтас бір қоғамды құбылыс ретінде қарастыру қажеттілігінен туған оқулықтардың бірі. Бұл оқулық, яғни баспадан 2012 жылы жарық көрді. Енді әдеби сынның қайнар бастауларына қысқаша тоқталсақ, қазақ халқының эстетикалық талғамының қалыптасуына, халқымыздың өмір сүрген географиялық ортасы, шаруашылығы және соған орай қалыптасқан әдет ғұрып, салт дәстүрлері тікелей әсер етті. Халқымыздың сөз өнеріне деген талғамы өте ертеден ақ кең далада сұлу табиғаттың аясында қалыптасты. Ән мен жырға қабілеті барлар тыңдарманның белгілі бір эстетикалық қажеттілігін өтеу үшін қалық алдында шаршы топта өнер көрсетіп, өз бағасын алып отырды. Өзге халықтар сияқты қазақ халқы да сұлулық пен әсемдікті айрықша ардақтай білген. Халықтық эстетикаға негізделген ауыз әдебиетінде қаншама бедерлі бейнелер, көркем көріністер жасалынды. Осы ауыз әдебиетінде ерлік пен ездік, адалдық пен арамдық, жақсылық пен жамандық, достық пен қастық және тағы да басқа адам өмірінде кездесіп отыратын көптеген қасиеттер сөз болған. Осының барлығы адамдардың бойындағы кемшіліктерді мінеу мақсатынан емес, яғни болашақ ұрпақтың адамгершілігі мол, білімді, парасатты елін қорғап, халқына адал қызмет жасайтын азамат болып өсу үшін жасалынған дүниелер еді. Сыншылы ой-пікірлердің барынша өткір көрінген жері бұл ақындар айтысы еді. Ақындар айтысы тыңдаушы, сыншы жұрттың көз алдында туып, орындалады. Мұнда тыңдаушы жұрт құры естуші ғана емес, осы айтысушылардың сөздерін сынаушы, қортушы болады. Ақындардың бірі жеңіп, бірінің жеңілгеніне төрелік айтушы да сол жиынның өзі еді. Енді көне дәуірдегі әдеби сынға тоқталсақ. Көне дәуірдегі әдеби мұралар түркі халықтарына ортақ болып келетін 15-ші ғасырға дейінгі кезеңді қамтиды. Жалпы өнер бар жерде оған деген халықтың пікірі де бар. Түркі халықтары сөз өнерінің алғашқы үлгілері саналатын Архон-Енесей жазбаларында көркемдік танымды танытатын пікірлер мен бейнелі сөздерді мол кездестіруге болады. Атап айтсақ, мысалы, Табғаш халқының сөзі тәтті, бұйымы асыл еді. Тәтті сөз асыл дүниесіне көп алданып, түркі халқы қырылдың, түркі халқы жойылдың. Немесе көп қосылса күш өсер, жұқаны таптау оңай, жіңішкені үзу оңай. Сияқты сөйлемдердің көркемдік қуаты аса жоғары деуімізге болады. Ауыз әдебиетіндегі жоқтау үлгісімен жазылған, күлтегін мен білге қаған жазбаларында осы сияқты көркем сөз үлгілерін мол кездестіруге болады. Ал екінші Аристотель атанған Әл-Фараби өзінің артына сөз өнері жайлы құнды еңбектер қалдырды. Сөз ғылымын жүйелеу, Аристотель еңбектеріне түсіндірме, өлең кітабы, поэзия туралы және тағы басқа. Ал Жүсіп Баласұғынның құтты білігі түркі халықтарының ортақ асыл сөз қоймасы деуімізге болады. Жүсіп Баласұғынның ақыл көркі тіл, тілдің көркі сөз, таяқ еттен сөз сүйектен өтеді, сөз қалады, таяқ табы кетеді, тағы да басқа айтып кеткен көркем сөз үлгілері сөз өнеріне деген биік талап пен талғамды, жоғары эстетикалық талғамды, сыншыл ойларды анық аңғартып тұр. Сондай ақ Махмұт Қашқаридің түркі тілдерінің лұғаты және сопылық поэзияның негізін салушы Қожа Ахмет Яссауидің Диуани Хикметі, Ахмет Жүгінекейдің Ақиқат сыйы еңбектері дидактикалық сарында жазылған еңбектер еді.
Ұлы ойшылдар шығармаларында өзіне де, өзгеге де сын көзімен қарап, артына өлместей мұра қалдырды. Ал Алтын Орда дәуірінің 12-16 ғасырлардағы әдеби мұралары айтарлықтай көп сақталмаған деуімізге болады. Саиф Сарайидің Гүлстан, Құтыптың Құсырау Шырын, Дүрбектің Жүсіп Зылиха, Хорезмидің Мұхаббат Нама, Рабғузидің Қиссасул Әнбия сияқты шығармалары және қыпшақ тілінің жинағы Кодекс Куманикус бізге жеткен. Бұл шығармаларда тіл өнері жайлы арнайы айтылған пікірлер жоқ болғанымен де, жалпы көркемдіктің жоғары талаптары негізінде жазылғанын байқауға болады. Ал қазақ қандығы дәуірінде Асан Қайғы, Сыпыра, Қазтуған, Доспанбет, Шалгез, Жиембет, Марғасқа және тағы да басқа әрі ақын, әрі философ, әрі қайраткер жыраулар қазақ поэзиясы, қазақ үшін өмірдің мәнін түсінудің философиялық әліппесі іспеттеседі. Мысалы, Бұхардың өлең сөздің данасы, шындықтың шырақ анасы, жаныңның жайлы панасы, ойыңның өткір санасы, өлең ойлап есіме сүйеді қазақ данасы дейді. Сөйтіп, жазба әдебиетке дейінгі ауыз әдебиетінің ірі өкілдері ақын-жыраулар поэзиясынан сөз өнеріне қойылған талаптарды көреміз. Сонымен әдеби сынның қайнар бастаулары ауыз әдебиеті мен көне дәуірдегі мұраларымыздан бастау алып, күні бүгінге дейін өзінің жалғасын тауып келеді. Сол кездегі ақын-жыраулар өлең сөздің теориясын білген жоқ. Бірақ сол өнердің көзге көрінбей өмір сүретін ортақ заңдылықтарын, қасиеттерін сезіне білді. Осыған орай өздерінің ақындық жолдарын дұрыс бағытта ұстап, халықтық поэзияның биігінен көріне білді. Поэзияның қалай болу керектігінің шынайы үлгілерін жасап қалдырып кетті. Әсіресе, поэзияның қоғам өмірінде алатын орнын жақсыдан үйреніп, жаманнан жиреніп, адамгершілікке үндейтін, сұлулықты уағыздайтын тәрбиелік қызметтерін дәл айқындап берді.